Боливияның шығысында мектеп экскурсиясы кезінде 8 оқушы суға кетті. Құрбан болған балалардың барлығы 17 жаста. Олар автобуспен елдің Потоси қаласынан Санта-Крус-де-ла-Сьерраға саяхаттамақ болған. Жолай оқушылар Ичоуа өзеніне шомылмақ болып аялдайды. Алайда қатты ағын оларды алып кеткен. Балаларды құтқару мүмкін болмады. Ата-аналар олардың қазасына мектеп жетекшілігін кінәлап отыр. Қайғылы оқиға болған қалада қаралы күн жарияланды.